Ассалаумағалейкум бауырлар, өтініш біліп жүрегінге жазыламыз, видеоның астында подписатсыз деген бар мәні осындай, және бір ғана лайкты басамыз. Аямаймыз достар, өтініш, сіз лайк басып, менің еңбегімді бағалағаныңыз. Өтініш, лайк және подписатсыны бір ғана басамыз. TikTok-қа видео салғанда барынша видеоны сапалы етуге тырысыңыздар. Және трендте де тырысыңыздар, трендтер салуға, және де барынша 1-2 хэштег салыңыздар. Описанияға да жазып қойыңыздар, шамалап өздеріңіз қалаған сөздеріңіз бойынша. Так, өте әдемі істеп қойған кішкене, осылай және Инстаграмыңыз болсын. Инстаграм маңызды емес, мен өзім Инстаграм салған жоқпын, бірақ міне тематикаға байланысты хэштег салып қойыңыздар. Және арасында лайк сұраңыздар, мында бар лайк сұрайтын, өте жақсы жасаған. Және комментарияда барынша сөйлесіп тұруға болады, комментарий көп. TikTok-тың алгоритмі ұнатады, комментарий көп болғанды, және лайк саны көп болса, вообще керемет болады. Так, мына жерде де жақсы жасаған, барынша. Так, TikTok бәрібір де сіздерге просмотр береді, бір жақсысы. Ең басты сапалы видео шығару, ең басты мынаның бәрі сол рекке шыққандар ғой, осының бәрі рекке шығады, алгоритм тексереді. Сол лайк саны көп болса, комментарий көп болса, ары қарай көрсете береді. Мысалы, мен мында хаски деген хэштег салып едім, міне маған 381 тегін көру санын берді. Барлық жерінде маған TikTok тегін көру санын берді. Әлі күнге дейін өсіп жатыр, күні кеше аз болды. Лайк саны көп болса, комментарий көп болса, ол TikTok-қа алгоритмін ұнайды да, оны сізге реттен шығармайды. Сондықтан лайк сұраңыздар, комментарий жазғанды сұраңыздар. Барлық видеоға емес, арасында осылай лайк сұрап тұрыңыздар, арасында комментарий жазып сұраңыздар, эффект қосыңыздар. Хэштег міндетті түрде 1-2 болсын, тематикаға сай. Бірақ көп хэштег сала бермеңіздер. Арасында дым салмай да салыңыздар. Анализировать етесіздер ғой, қайсысы қалай. Камераңызды енді қазір барлық камералар бір жақсысы сапалы, 99% мен білем. Мен әлі өмір сүріп отырмын, енді бір телефонды, бір дешевый телефон әрі көрген жоқпын. Барлық телефондардың камерасы қазір 8 мегапикселден басталады, ол жақсы болды. Осы рекке сосын сізде автомат түрде көтере береді. Просмотр тоқталмайды, уайымдамаңыздар. Әлі күнге дейін просмотр жаймен болса да жиналып жатыр. Неге бұл құтты тоқтап қалды, неге десеңіздер? Менде қазір мен 14-ші мен нормально 90-ның 14-інде шығардым, 28-і просмотр нормально жетеді маған. TikTok тегін просмотр сыйлап тұр, рекке шығарып тұр. Сондықтан TikTok бәрібір де сіздің еңбегіңізді бағалайды. Құрметті достар, осы видеоның астында TikTok туралы видеолар бар. Яғни қалай, қайда деген сияқты, TikTok-та қалай танымал болады, қалай рекке шығады деген сияқты сұрақтарға жауап таба аласыздар. Өтініш, видеоның астын көреміз және осы видеоға лайк басамыз.